Дүниежүзілік рейтингте Қазақстан жұмыскерлерге жағдайы жасалған 140 елдің ішіне 25-ші орынға жайғасқан. Десе де елде жұмыскер мен жұмыс берушінің арасында шешілмеген мәселе шаш етектен. Солардың бір қатарын реттеу үшін заңға өзгерістер енгізілмек. Қазіргі уақытта тең еңбек жағдайларын қамтамасыз етпеу бойынша кемсітілу фактілеріне жол бергені үшін әкімшілік жауапкершілік заңнама түрінде жоқ. Сол себептен жұмыскерлердің құқықтары осы жағынан толықтай қорғалмай отыр. Осыған байланысты заң жобасында жұмыскердің лайықты еңбек және тұрмыс жағдайларына құқын белгілеу және әкімшілік заңнамаға тең еңбек жағдайлары бойынша кемсіту фактілеріне жол бергені үшін жұмыс берушілерді жауапкершілікке тартуға негіздеме енгізу ұсынылады. Күшіне енетін заң бойынша жұмыс істеп жүргенде әскерге шақырылған отандасымыздың жұмыс орны сақталып тұрады. Тек әскерден келгеннен кейін бір ай ішінде жұмысқа шығуға міндетті. Ал жұмыс беруші тәртіпті бұзса, мекемеге тіпті айыппұл да салынады. Егер де бұл заң талабы бұзылған болса, жаңағы әскери борышын атқарған азамат біздің еңбек инспекцияға жүгінуге болады. Еңбек инспекциясы өзінің ұйғарымын жұмыс берушіге береді. Осы заң бұзылушылықты реттеу жөнінде, егер де еңбек инспекторының ұйғарымы орындалмаса, бізде 462-ші бап бар КоАП-та, сол арқылы әкімшілік шара қолданатын болады. Еліміздегі даулы мәселенің бірі жалақы. Бүгінде мекемелердің қызметкерлерінің алдында 1,5 миллиард теңгеге жуық борышы бар. Жауаптылар осы түйткілдің түйінін жаңа заңда тарқатамыз деп бекініпті. Қол астындағы қызметкерге айлығын уақытылы бермеген мекеме басшысы енді айыппұлды еселеп төлейді. Бірақ бұл шара олар үшін жұмсақ, дейді депутат Айзада Нұрманова. Достаточно ли будет этих мер для решения проблемы и своевременной выплаты заработной платы, поскольку размер пени увеличивается всего лишь на 0,25%. Сондай-ақ, осыған дейін жұмысшы өндірістік жарақат алса, оған жұмыс берушінің кінәсі бар жоғын жұмыс берушінің өзі құрған комиссия анықтап келген. Енді бұл ережеде өзгермек. Комиссия, как вот Артур Станиславович сказал, создает сам работодатель, да, и он меньше всего заинтересован в том, чтобы была определена вина предприятия. Заң бірінші оқылымда мақұлданды. Барлық депутат жақпыз деп дауыс берді. Екінші оқылымға дейін толықтырылуы қажет деген тұстары да айтылды. Егер заң қабылданса, жауапсыз жұмыс берушілерге тықыр таянбақ. Меруерт Ахан, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.